Кешар қымбатты көрермен, тікелей эфирде ұлттық арнаның ақпараты. Студияда қымбатты Тұршан, қазір көретіндеріңіз. Қытайдағы қазақтардың мәселесін шешуге сыртқы істер министрлігі араласады. Қазір елге қайталмай жүрген 170 қандасымыздың ісі қаралып жатыр. Зейнетақының зейнетін көре аламыз ба? Қорға жиналған қомақты қаржыны неге бірден алуға болмайды? Мен өзім дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ол менің ақшам сол емес, жинаған. Оны біреудің бермеуге қандай ақысы бар? Қазақ өнерпаздары Европа көрерменін тәнті етті. Дина Нұрпейісова атындағы оркестр Парижде концерт қойды. Енді осы және басқа да жаңалықтар туралы кеңірек айтатын боламыз. Бүгін Ақордадан Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевты қабылдады. Кездесу барысында елбасыға агенттіктің мемлекеттік қызмет саласындағы атқарған жұмыстары мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша қолданған шаралар жөнінде есеп берілді. Нұрсұлтан Назарбаевқа факторлы балдық төлем жүйесінің мемлекеттік қызметке енгізілуі жөніндегі пилоттық жобаның іске асырылуы барысы туралы да баяндалды. Қазақстан президенті жемқорлыққа қарсы күрестің тиімділігін арттырудың маңыздылығына ерекше назар аударып, тиісті алдын алу шараларын жүргізу қажеттігін айтты. Жемқорлыққа қарсы күрес бұрынғыдан да күшейу керек әр жерлерде. Ең алдымен мониторинг жасап, басқа мынау нарықтық әдістерменен қарым-қатынасын цифровойға түрде көшіру мәселесін қарайтын болсақ, жемқорлыққа жол болмайды. Сол жағынан қарау керек, бір жағынан. Оны күшейтіп жатыр осы. Екінші жағынан жалақысын жөндеуіміз керек. Үшінші жағынан талап қою керек алдына жағаға тиісті. Өзекті мәселелер дәстүрлі достық рухындағы дипломатиялық келіссөздер арқылы шешілуі тиіс. Осылай деген Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев, Қытай парламентінің вице-спикері Айли Генг Иминг Бахай бастаған делегацияны қабылдады. Сенат спикері президенттің Қытайға алдағы сапары және оның Циндаодағы Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитіне қатысуы екіжақты қатынастарға жаңа серпін беретінін атап өтті. Сондай-ақ тараптар ол кездесулерде барлық мәселелер тиімді келісім, өзара сенім және дәстүрлі достық негізінде шешілетініне сенім білдірді. Қытайда қиындық көріп жүрген 170 этникалық қазақ бар. Бұл туралы бүгін журналистерге берген сұхбатында сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов мәлімдеді. Министрдің айтуынша, ведомство көршілдегі қандастарымыздың жағдайы жайында олардың туған туысқандарынан не жұртшылықтан хабардар болып отыр. Қайрат Әбдірахманов сырттағы әр қазақтың тағдырына алаңдайтынын айтып, олардың әрқайсына көмек көрсетуге тырысып жатқандарын жеткізді. Дегенмен олардың Қытай Халық Республикасының азаматтары екенін де ескеру қажет. Ал халықаралық Вена конвенциясына сәйкес өзге мемлекеттің ішкі ісіне араласуға құқығымыз жоқ. Сондықтан бұл шетін мәселенің шешімін табу оңай емес дейді сыртқы істер министрі. Айта кетейік, бірнеше қандасымыз Қазақстан азаматтығын алғанымен Қытай азаматтығынан шығу тәртіптерін дұрыс орындамаған көрінеді. Қазіргі таңда бұған дейін ұсталған 12 адамның 9-ы босатылыпты. Өте маңызды мәселе, біз бұның бәрін мен айтқанымдай дәйекті және қағидатты түрде қорғауға қардашанда дайынбыз. Бұл жай сөз емес, біз оның бәрін іспен бүгін дәлелде отырмыз. Дәл қазір 170-тей біздің этникалық қазақтар туралы мәлімет бар. Біз әрбір адам бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Енді ел тұрғындары ешқайда бармай-ақ Астанадағы кітапханалардың мол мұрасын онлайн режимде оқи алады. Бұл істі Нұр Отан партиясы, Атамекен кәсіпкерлік палатасы және елорданың орталықтандырылған кітапханалар жүйесі бірігіп атқарады. Бүгін қол қойылған үш шақты меморандумға сәйкес алдымен қаладағы кітапханалар қоры электронды форматқа ауыстырылады. Сонымен қатар ескірген шығармалардың барлығы жаңартылып, 100 жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған туындылармен толығады. Ең бастысы келушілерге сирек қол жазбаларды оқумен қатар тиімді бағамен сатып алу мүмкіндігі жасалады. Бұл бас партияның биылғы жоспарлаған 9 жобасының бірі. Игі іс елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Әр қызметкер, әр инспектор, әр кітапхананың өзінің бағанағы бақылауын алып, соны іске асырудан қадағалайтын болады.
екінші тараптан бұл жерде мынау қаржылық жағы, мынау шығындар жағын бұл жерде мынау ұлттық кәсіпкерлер палатасы, мынау қазір білесіздер, осы өткен айда мынау Астана қаласының кәсіпкерлері 20 мейірімді іс деген жобасын іске асырған еді. Міне осы жобаны да осыған біріктіре отырып кітапханаларды мынау материалдық техникалық базасын жетілдіру және мынау кітаптар қорын көбейту мәселесі сол тараптан болады. Дәл осы рухани жаңғыру бағдарламасы өңірлерде қалай орындалып жатыр? Бүгінгі басты тақырыпта Алматы облысының әкімі Амандық Баталов Жетісудағы жүйелі жұмыстар туралы сұхбат береді. Хабарды жүргізетін Саламат Омаш. Биылдан бастап салымшының зейнетақы қорындағы ақшасы ай сайын беріле бастады. Яғни зейнеткер өз жинағын бұрынғыдай 200-500 мың теңгелеп ірі көлемде ала алмайды. Бұл көпшіліктің наразылығын тудырып отыр. Мемлекеттік органдар болса, бұл қадам зейнеткердің күнделікті тұрмысын лайықты қамтамасыз ету үшін жасалды деп заңда алға тартады. Ал заңдағы өзгерістерге кейбір экономистер қарсы. Тақырыпты Ардақ Мұратқызы таразылап көрді. Шалқар Қойлыбайқызы бір жылдан кейін зейнетке шығады. Төрт баласынан өрбеген немерелерінің қызығын көрмек. Қорында 1 миллион теңгеден асам ақшасы бар. Бірақ биылғы өзгерістен кейін бейнетінің зейнетін көре алмаймын ба деп алаңдайды. Зейнетақы қорында біраз ақшаларым бар. Соны алу үшін қазіргі жүйеге дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жүйе жылына бөліп тастапты біздің зейнетақы қор ақшамызды. А мен оны бір жылын су бірақ алғым келеді. Өйткені мен үй ремонтына, балаларымның жұмысына жұмсағым келеді. Көшедегі көпшілікте бұл өзгеріске қарсы пікір білдірді. Мен өзім дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ол менің ақшам, сол ойымсыз жинаған. Оны біреудің бермеуге қандай ақысы бар? Банк процентпен алып жатыр, айналдырды. Солай емес пе? Ал енді келіп зейнетақы жетпейді, қайтыс болып кетеді. Оны ұрын бұтағына бермесе ол ақшаны, онда мен неменеге жинаймын? Дұрыс емес, адамдардың өзінің жинаған ақшасы өзі керек кезінде алуға қақысы бар ғой. Зейнетақы қорындағы ақшаны ай сайын беру туралы шешім бүгін қабылданған жоқ. Осыдан 3 жыл бұрын зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңға өзгерістер енгізілді. Бұған не түрткі болды? Осы өзгерістің негіздемесі ол жаңағы зейнетақы жүйесінің жаһандандыру туралы концептісі бар. 2030 жылға дейін президент жарлығымен бекітілген. Бүгінгі күні барлық осы бюджеттен алатын зейнетақы біздер зейнеткерлеріміз ай сайын алып отырады. Ал жинақтаушы зейнетақы жүйесіне көшетін болсақ, бұл сол жаңағы осындай негізгі принциптер есепке алынған және де жаңа өзім атап өттім, әлемдік тәжірибе бізге есепке алынып тұр. Әр азамат бірден алып кетуге ұмтылып тұрады ақшаны, бірақ көбінесе бір рет алып кеткісі келеді, бірақ көп азаматтар сол ақшаны бірден жаратуға да дайын болып тұрады. Ал ертеңінде олар басқа айларда кішкене қиындық туу мүмкін. Ал егер ойда жоқта о дүниелік болып кетіп жатсам, қордағы миллиондарым қайда қалады деген сұрақ әркімді де мазалайды. Зейнетақы қорындағы жиналған ақша мұрагерлікке қалдырылады, немесе өсиет бойынша беріледі. Қордағы ақшаны қай кезде түгел алуға болады? Біріншіден, егер сіз азаматтық ауыстырып шетелге қоныс аударсаңыз. Екіншіден, егер сіздің жинақ сомыңыз 405 мың теңгеден аспайтын болса. Үшіншіден, егер әйелдер үшін 13 миллион теңге, ер адамдар үшін 9 миллион теңге болған жағдайда сіз барлық сомыны түгел алуға құқылысыз. Алайда мамандар ай сайын бөлінетін ақшаны инвестициялық табысымен бірге 90-да немесе жылына бір жинап алуға кеңес береді. Депутаттар бұл мәселеге оптимистік тұрғыдан қарайды. Бұл құқықтық нормативтік акті арқылы ғана жүзеге асырылып отыр. Сондықтан да заңнамалық тұрғыдан бұған өзгеріс жасаудың қажеті жоқ. Жалпы ұлттық банкі егер де тиісті қаулы қабылдайтын болса, өзгеріс жасайтын болса, бұнда қайтаруға болады. Бұл пікірмен экономистер келіспейді. Мәселені ұлттық банктің бір қаулысы шеше алмайды. Бұған салмақты заң қажеттігін айтады. Зейнеткердің өз есебі бар. Зейнеткер бала емес, шаға емес. Оны сен бәрін жұмсақ қоясың деп, мен сені ай сайын беріп отырам деген ол тіпті баланың ойыншығы ғой. Тіпті қисынға келмейді. Заң шығарушы ұйым заң шығаруға тиісті. Зейнеткерге құқы беру керек. Алам десе бір жол алсын. Ал Шалқар Қойлыбайқызы зейнетке шыққанша заң өзгереді деп сенеді. Қалай болғанда да зейнеткердің құқығы ескерілуі тиіс. Ардақ Мұратқызы, Раушан Сайлауқызы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Біз зейнетке шыққанша заң неше рет өзгереді екен. Біз қартайғанда зейнетін көреміз деп үміт артып отырған қаржының жайы қандай. Құнын жоғалтып, құрып кетпес үшін оны мемлекет түрлі салаға инвестиция етіп құяды. Уақыт өте үстемесімен қайтарып алуы тиіс. Бірақ жыл басынан бергі жағдай көңіл көншітпейді. Барлық жинақтың үстіне 2,14% кіріс кірсе де, әлеуметтік маңызды тауарлар 2,12%-ға қымбаттапты. Яғни біздің жиған терген ақшамыз құнсызданды деген сөз. Себебі не? Шешімі қандай? Оңғар Алпысбайұлы айтып берсін. Зейнетақы қорына жиналған ақшаға ешкім тиіспесін, ол халықтың ақшасы. Қазір осы пікір көп айтылады. Ал шындығында қалай? Мәселен, мынау сіздің айлығыңыз деп есептелік. Оның бір бөлігін сіз бөліп зейнетақы қорына бересіз. Осыдан 10 жыл бұрын, дәл осы 5000 теңгеге сіз бір айлық азығыңызды алатын едіңіз. Ал қазіргі уақытта осы ақшаға сіз бір себетті әрең толтырасыз. Сіз зейнет жасына жеткен кезде бұл ақшаның құны қандай болмады? Яғни теңге құнсыздануы мүмкін. Ал мемлекет болса, халықтың ақшасына инфляцияны жолатпау үшін түрлі операциялар жасайды, ол заңдылық. Қазіргі уақытта қордағы ақша түрлі акцияларға, шетелдік банк депозиттеріне, тағы басқа жақтарға инвестиция болып құйылады. Әлгі қордағы қаржымыздың құны түсіп кетті деуімізге де осы себеп. Депозиттерге ақша доллармен салынған. Ал жыл басынан бері шетел валютасының құны біршама түсті. Соңғы 4 жылдағы дерек бойынша пайда инфляциядан 1,23%-ға көп. Мамандар дәл осындай тәсілді тиімсіз әрі сенімсіз деп отыр. Ең бастысы көңіл бөлетіні ол кепілдік. Салынған қаражаттың, жіберілген қаражаттың өзіндік түсімменен қайтарылымында. Міне осыны қамтамасыз етсек, ертеңгі онда өткен оның барлығы халықтың ақшасы, әркімнің өзінің маңдай термен жиған қаражаты, сондықтан оның бірінші алда тұратын мәселесі кепілділік. Кепілінен қарағанда күмәні басым бағыттарға салғанша, бұл ақшаға өзіміздің кәсіпкерлерді қаржыландырған тиімді. Мемлекеттік бағдарламаны іске асыру үшін түрлі банктен қаржы тартып, еселеп қайтарғаннан гөрі, қордағы қаржының құнын сақтай отырып, қарапайым халыққа игілігін көрсеткен дұрыс. Экономика ғылымдарының докторы Бауыржан Исабеков осындай пікірімен бөлісті. Кәсіпкерлерге белгілі бір пайызбен, тиімді пайызбенен, тиімділік әр уақытта бірінші қатарда тұру керек, сол тиімді пайызбенен несиені беріп қарастырған өте дұрыс қой деп ойлаймын. Бірінші халыққа жұмыс табылады, жұмыс басылық сұрақ шешіледі. Яғни халық жалақ алады. Жалақ алғаннан кейін айналымға ақша түседі. Айналымға түскен ақша халықтың тұрмысынан бөлек, ел экономикасына да оң әсерін бермек. Сонда біздің қордағы қаржымызға еш қауіп төнбейді дейді маман. Оңғар Алпысбайұлы, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Көкшетаулықтардың жылуға қарызы 460 миллион теңгеге жетті. Қарызды өндіріп алу үшін жауапты мекеме қызметкерлері жеке сот орындаушылармен бірлесіп арнайы рейд ұйымдастырды. Тексеру кезінде тұрғындардың жеке мүліктерін тәркілеуге акт жасалып, қарызды өтеу мерзімі белгіленді. Жылу тарататын мекеме өкілдері борышкерлерге қатаң шара қолдануға мәжбүр. Енді олардың ісі бірден сотқа жіберілмек. В случае неоплаты тұтынушылар қарыздарын өтемеген жағдайда банктегі есепшоттарын бұғаттап, жеке және жалжымайтын мүліктерін тәркілейтін боламыз. Күн сайын телефонмен ескерту жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар қарызды өтемегеніне екі ай өткен соң әкімшілік жауапкершілікке, одан әрі төлемеген жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Оңтүстік Қазақстан облысының Сарағаш ауданында биыл 18 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Осындай ауқымды жұмыстың арқасында аймақтағы апатты жағдайға жеткен 7 мектеп және 3 ауысыммен оқытатын 2 білім ордасы түгелдей жаңа ғимаратқа көшуге қам жасауда. Жаңа салынған мектептердің бірқатарында енді бірер күнде соңғы қоңырау мерекесі өткізіледі. Ал өзгесі алдағы оқу жылында шәкірттерге есігін айқара ашпақ. Осылайша Сарағашта биыл мектеп жетіспеушілігі толықтай шешімін таппақ. Алғабастағы мектеп осыдан 50 жыл бұрын салынған, қазір апатты жағдайда. Тозған ғимараттың бөлмелері аядай тар. Кейбір сыныптарда оқушылар бір партаға үшеуден сығылысып отырады. Дәріс беретін мұғалімнің өзі екі аралықта әзер жүріп тұрады. Мәдени спорттық шараларды өткізетін де жер жоқ. Осы ахуалдағы мектепте қазір 296 бала білім алады. Онда да 3 ауысыммен. Таңертең сағат 8-ден басталған сабақ қасқарая бітеді. Оқушылар қазіргі таңда сыймайды бөлмелерге. Бөлмелеріміз тар, бөлініп оқытылатын нелер қазіргі таңда
жетіспей тұр. Ұстаз бен шәкірт бил бұл қиындықтан құтылады. Алдағы оқу жылын жаңа мектепте бастайды. Қазір оның құрылысы аяқталуға жақын. 300 оқушыға лайықталған ғимаратта заманауи оқу процесіне қажеттінің барлығы бар. Іші бітті, енді осы мебелін қойып жатыр, ішінде класстар толығымен жабдықталған. Компьютер бөлмелері бар, үлкен спорт зал бар, қысқы жазғы спорт залдары бар, сыртта стадиондары бар. Баскетбол, волейбол бөлек бір стадион үлкен. Қазіргі барлық жағдай жасалған мектепке. Химия, биология кабинеттері бар, лабораториялар бар. 360 мыңнан астам халқы бар Сарыағаш ауданында демографиялық өсім аса жоғары. Жыл сайын 10 мың бала мектеп табалдырығын аттайды. Әр жылы мектептерге қосымша 168 сынып қосылады. Сондықтан ендігі мақсат осы қажеттілікке сай жұмыс жүргізу болып тұр. Бізге ендігі салынатын мектептердің негізгі құжаттарын біз сол өсімменен салуды жоспарлағанбыз. Демографиялық өсімге ілесіп отыру үшін жылда бізге ауданда 8 мектеп қосымша салынып отыру керек. Келер жылдары Сарыағашта тағы 30 мектептің құрылысы басталмақ. Олар типтік үлгіге сай келмейтін ғимараттардың орнына салынады. Қазір бұл нысандардың қаржылық, сәулеттік жобалық құжаттары әзірленуде. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Ойнап жүріп қауіпсіздікке қажетті құнды ақпарат ал. Бүгін Мега Силквей ойын сауық орталығында балаларға арналған автоқалашық ашылды. Онда балалар ойнап қана қоймай, жол ережесін үйренеді. Кішкентай автокөліктер мен бағдаршамдар, жол белгілері мен арнайы сызықтар бүлдіршіндерді қала өміріне үйретеді. Жергілікті полиция қызметі осы жерде жаз бойы 10 мың баланы жол қауіпсіздігіне үйретпек. Оқушыларды жолда дұрыс жүріп тұруға үйрету балалардың жолдағы қауіпсіздігі республикалық акциясы аясында өтеді. 20 жылдан бері ұйымдастырылатын шараның биыл форматы өзгеше. Себебі қаладағы Мега Силквей орталығында Эврикум Карс деп аталатын автоқалашық ашылды. Қыста мұз алаңы болған мына алаңқайға кәдімгі қаланың кішірейтілген үлгісі орнатылған. Бұл жерден балалар қала жағдайында қалай жүріп тұру керектігін үйренеді. Ойын сауық орталығының ішінде осындай автогородок ашылғанға өте қуаныштымыз. Жол патрульдік полициясының қызметкері қазір жаңағы келген балаларға түсіндіреді. Жесті регулировщика дейді, соны түсіндіріп айтып береді, қай уақытта жолды өту керек, қай уақытта тоқтап тұру керек. Және оған қарамастан жаңағы жол белгілерінің негізгі қаланың ішінде кездесетін негізгі жол белгілерін түсіндіріп айтады. Бүгін балалардың алғашқы тобы келді. Бірінші сыныптың оқушылары инспектордың айтқанын мұқият тыңдап, сұраққа жауап берді. Оларға мынадай жасанды жүргізуші куәлігі де берілді. 4-ші Е сыныбында оқимын. Бүгін мен Мега Силквейда автогородаққа келдім. Біз автогородақта қызық болды. Келесі жылы мен бұнда ағаммен келемін. Және де бүгін біз полициядан жол ережелерін үйрендік. Балалардың жолдағы қауіпсіздігін сақтап, апаттың алдын алу қашанда маңызды. Республикалық акция аясында аталған автоқалашықта 10 мыңнан астам оқушы қауіпсіздік ережесін үйренеді. Дулат Абибулаев, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақтөбедегі Заречный 4 елді мекенінің мектебінде IT-класс ашылды. Бұл шахар мектептерінде іске қосылған осымен үшінші кабинет. Енді мұнда оқушылар сандық технологияны меңгеріп, робототехниканы үйренеді. Жоба «Цифрлы Қазақстан» бағдарламасы аясында Нұр Отан партиясының бастамасымен жүзеге асты. Бұдан бөлек жуырда Ақтөбеде мамандарды оқыту мақсатында IT-орталығы ашылады. Ал облыс орталығы мен өңірдің IT-ке би, алға, Темір және Ырғыз аудандарының кітапханаларында коворкинг орталығы құрылмақ. Айта кетейік, бүгін ашылған IT-класс заманауи технологиямен жабдықталған. Әрі жоғары жылдамдықтағы интернет те бар. IT-класс ашылуда. Оның ішінде Scratch деген программа бар. Ода біз неше түр мультфильмдер, немесе мини-ойындар жасай аламыз өзіміздің қолымыздан, өзіміздің фантазиямыздан. Жетісу өңірінде де IT орталықтары ашылды. Облыс бойынша тағы осындай 21 сынып ашу көзделген. Мұнда 2 жыл ішінде 8 мыңнан астам баланы оқытып, 50-ге жуық маман даярлау жоспарлануда. Болашақта осы IT орталықтары арқылы тың жобаларды жинақтап, жас ғалымдардың жаңа буынын қалыптастыруға мүмкіндік мол.
Қызылорда облысындағы Жалағаш ауданының қариялары жастарды еңбекке баулудың үлгісін ұсынып отыр. Салт-дәстүрді насихаттай отырып, оларды ұлттық құндылықты дәріптеуге үйретпек. Ауылдың үлкендері жастарға мал сою, табақ тарту, қонақ күту жоралғыларын көрсетті. Өрме, төс, бұжы, бүрме секілді соңғы кезде ұмыт болған ұлттық тағамдар да әзірленді. Таң атысымен мал сойылды, етшіліктеліп қазанға салынды. Қазақта табақтар тудың өз реті бар. Жамбас пен ортаншілік белдемемен сүбе қабырға, қазық арта жал жайы, кәделі бас табаққа салынады. Жалпы халқымызда табақтар ту өртісінің оңға жоқ түрі бар. Оқушыларға соның барлығы жеті түсіндірілді. Ішек қарынан да небір дәмді ас әзірлеуге болады. Клара Махамбетова жас қыздарға өрме төс дайындау әдісін көрсетті. Күйеу балаға тартатын тағам. Төстен, қойдың төсінен жасалады, оралып, бүйенге. Венге ора тығылып, сыртынан ассекпен, қойдың ассекмен өріліп, асылады. 2 сағат, 2 жарым сағатта дайын болып, күйеу балаға тартылатын тағам. Ата-бабамыздың ас мәзірінде болған ұлттық тағамдар дастарханның сәні. Ақжаулықты аналар индустриалды аграрлық колледждің жатақханасында тұратын студент қыздармен бірге құрт жайып, ірімшік те қайнатты. Дермен тартып, келі түйуді көрсетті. Ата енемнен қалған дермен соны әлі мен тастамаймын. Осы балдарыма мынандай бидай, ақсақты қуырамындан талқан істеп берем қолдан өстіп. Әже талқан жейміз бе деп олар қуанып қалады. Ауылдағы берекелі тірліктің көрінісі, ақшанған киіз үй көздің жауын алады. Алты бақанда тербелген жастар. Төл мәдениетті сақтай отырып заман ағымен жаңғыруға ұмтылған жастар үшін бұл өте пайдалы тағылымды шара. Жас отбасыларға, отбасылық өмірге бейімдеу мақсатында да осы шараны өткізіп жатырмыз. Бүгінгі күні біз 7-8 түрлі тағамның түрлерін үйретіп жатырмыз. Енді бір кезекте 7-8 түрлі тағамның тәсілін егер бір қыз баламыз үйреніп алатын болса, ол әрі қарайда ол жаңа тамақтасу тәсілдерінің түрлерін білуге болады деп есептеймін. Ал бұл батыр аналар ансамблі. Жалағашта еңбек деген ауылда кілең алтын құрсақты аналар тұрады. Олардың арасында 18 баланы өмірге келген нағыз дара тұлғалар бар. Осындай ауылдың ақ жаулықты аналарының өмірі мен өнегесі келешек ұрпаққа үлгі. Қызылорда облысынан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақ музыканттары Европа жұртын тамсантты. Дина Нұрпейісов атындағы Академиялық халық аспаптар оркестрі Париж төрінде концерт берді. Атырау облыстық әкімдігі мен еліміздің Франциядағы елшілігі концертті рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әрі Қазақстан мен Францияның іскерлік қатынасының 10 жылдығына орай ұйымдастырды. Қазақтың ұлттық аспаптары ән күйі талғамы биік француз жұртын тәнті етті. Нұрсұлу Қасымның репортажы. 61 жылдық тарихы бар Дина Нұрпейісова атындағы Академиялық халық аспаптар оркестрінің бұл Францияға екінші сапары. Өнер ұжымы осыдан 4 жыл бұрын Фонтенбло қаласында концерт берген. Енді міне Париж сахнасында өнер көрсету бақыты бұйырды. Бұл ұжым көптен бері осы Атыраудың жалпы қазақтың өнерін дүниежүзіне насихаттап келе жатқан үлкен ұжымның бірі. Күні бүгінгі 60-тан астам осы ұжымның мүшелері келіп, бүгін мынау үлкен Париждің орталығында жалпы осы жерге қазақтың өзінің өнерін насихаттау мақсатында келіп, үлкен өнер көрсетіп жатыр. Соған біз өте қуаныштымыз. Мақсатымыз осы 2 жыл бұрынғы елбасының Қазақстаннан тысқары жердегі отандастарымызға қолдау көрсету жөніндегі тапсырмасы бойынша біз осы халқымыздың дәстүрлі өнерін, мұрасын, рухани мұрасын осы Европа жерінде әкеліп көрсету, таныстыру, сыртта жүрген өзіміздің қандас бауырларымызға мәдени тұрғыдан, рухани тұрғыдан үлкен қолдау көрсету. Талғамы биік француз жұрты үшін оркестр бұрынғыдан ерек бағдарлама әзірлепті. Дина Құрманғазы мен Ықыластың үздік күйлерімен бірге Штраустың сырлы сазын, Юбер Ивадриан Жироның Париждің аспан астында композициясын орындады. Әлемдік деңгейдегі классикалық жауһарларды қазақ музыканттарының ұлттық аспаптармен шебер орындауы көрерменнің таңдайын қақтырды. Домбыра, састырнай мен қобыздың қоңырыны еуропалықтарды елітіп, шеттегі қандастарымыздың жүрегін тебірентті. Жүрегімізді елжіретіп, Құрманғазы атамыздың, Дина апамыздың әндерін орындатты. Мына домбыра ойнаған кезде елді сағынып жүрген біздер тура жүрегімізді ұстатып. Жиірек келіп тұрса, біз
бізге де жақсы, мынау алысты жүрген қазақтарға. Қазақстанға тағы да сапар шеккендей әсер алдым. Оркестр мықты өнер көрсетті. Әсіресе дирижердің залдағы көрермен жұмыс істеуі ғажап. Мұндайды мен бірінші рет көруім. Оркестрдің көркемдік жетекшісі, дирижері Арман Жүдебаев ұжымымен бірге қара терге түсіп, қазақ өнерін жоғарғы деңгейде насихаттады. Мықты маэстро мен музыканттарға талғампаз көрермен тік тұрып қошемет көрсетті. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Париж, Франция. Қашанда ән салып тұратын қазақ таласы аман болсын, келесі жүздескенше сау болыңыздар.